Александр Сайдазимов бұған дейін үйсіз-күйсіз жүрген ер адамның тағдыры оңай болмапты. Бірнеше жыл бұрын ол баспанасыз қалған. Қаңғырып жүріп оңалту орталығынан бірақ шыққан. Александрдың сөзінше оңалту орталығында діни рәсімдер өтеді. Мұнда өзі сияқты үйсіз қалған немесе өзін жоғалтқан жандарды шақырады екен. Подошла женщина, попросила, сказала, что здесь есть церковь. Бір әйел шіркеу бар екенін айтты. Дұға етіп демаласың, ешкім ештеңеге мәжбүрлемейді деді. Сосын біз осында келдік. Ал мұнда басқаша болып шықты. Бір аптадан кейін біз мұнда адамдар жиналады деп білдік. Құжатта бойынша бәрі дұрыс, бірақ іс жүзінде адамдар осында жиналады. Жетекшісі Сергей Белов Геннадьевич. Оның әйел Татьяна адамдарға құдай туралы, дін туралы ақпарат тарату үшін Алматыға семинарға жібереді екен. Ал ол жақтан адамдар қайта оралмайды. Александрдың айтуынша, мұнда келушілерге тәлімгерлер мәңгілік өмірді уәде еткен. Они говорили, что якобы если будешь молиться, олар бізге егер өкініп дұға етсең, онда еміз саған мәңгілік өмір береді. Мәңгі өмір сүресің. Ешқашан өлмейсің деді. Олар бізді жібергісі келмеген. Алайда біз кетіп қалдық. Сіздер келгенге дейін әр демалыс сайын 15-20 адам жиналатын. Оның алдында полиция департаментіндегілер келген, содан кейін жиналмайтын болды. Демек, олардың бір жасырғандары бар. Мен бұған сенімдімін. Оңалту орталығына Владимир де түсейін деп қалған екен. Ер адам діни себептермен ол жақтан бас тартыпты. Это вся организация. Бұл бүкіл үйім жаңа өмір деп аталады. Мені ол жерге шақырды, бірақ бармадым. Себебі мен православтық шіркеудемін. Адамдар оңалту орталығы деп атайтын нысан қоғамдық ұйым ретінде заңды түрде тіркелген екен. Оның жетекшісі сұхбат беруден бас тартты. Бұл туралы жаңа өмірдің пастыры айтып берді. Жетіс Райловтың айтуынша, ұйым жетекшісі одан шынымен де көмек сұраған. Ол есірткі мен алкогольге тәуелді адамдарға көмектеспек болған. Құдайға құлшылық етеміз. Менің ресми ғимаратым бар. Жаңа өмір шіркеуі. Мен осы шіркеудің ресми пасторымын. Кинжида бұл басқа үйім. Олардың жетекшісі келіп рухани азық сұрады. Өйткені оларда діни ғимарат жоқ. Олар діни жоралғылар өткізе алмайды. Мен келіңіздер деп айттым. Олар бір жерден пәтер жалға алған. Менің білуімше олардың ешқайсысында баспана жоқ. Жаңа өмір Қазақстанда діни ұйым ретінде тіркелген, ал Кинжида болса қоғамдық екен. По сведениям архивных материалов. Кинжида 2010 жылдың 2-ші наурызында әділет департаменті тіркелген. Оның жетекшісі Сергей Белов. Олардың ұйымы қайырымдылықпен айналыса алады. 16 орталығы ретінде есірткі мен алкогольге тәуелді адамды емдей алады. Заң тек ресми тіркелген діни бірлестіктерге ғана діни қызметпен айналысуға рұқсат береді. Егер біреу діни жиналыстар өткізсе және сонымен бірге тиісті тіркеуі болмаса, мұндай әрекеттер заңсыз болып табылады және әкімшілік жазаға кеп соғады. Нақтырақ айтқанда, яғни діни қызметшілер не білесіздер туралы заңды, яғни діни бірлестіктердің қызметіне қойылған өзінің талаптары бар. Яғни діни бірлестіктер өздерінің бекітілген ғимараттарынан тыс жерлерде, яғни өзге де жерлерде діни рәсімдер немесе діни жоралар өткізілуіне тыйым салынады. Немесе жаңағыдай діни бірлестіктер келушілердің тарапынан заңсыз миссионерлік қызметтің жүзеге асырылуы. Жалған діни ұйымдар да аз емес, олардың желісіне кіру оңай, онда көбіне қиын өмірлік жағдайға тап болғандар кіреді. Бұл жағдайда туған туыстары қарап қалмауы керек. Психолог мұндай адамдарға дағдарыс орталығына немесе сенім телефонына хабарласу ұсынады. Көбінесе адамдар бір нәрсеге тәуелді немесе қандай да бір деструктивті жағдайға тап болады. Ал басқа адамдар қалай деп таңғалып жатады. Бұл бастапқыда байқалмағандықтан, егер сізде кішкене күдік болса, кәсіби маманға жүгінгеніңіз жөн. Егер адам басқаша киініп, басқа режимде өмір сүре бастаса, жай ғана басқа бағдарламалар қарайтын болса, кез келген өзгеріс бұл назар аудару керек фактор. Алайда бұл фактор оң жақты болуы мүмкін, бірақ көбінесе қайғылы жағдайларға келеді. Бүгінде Қазақстанда 18 конфессияны құрайтын 3800-ден астам діни ұйым ресми тіркелген және жұмыс істейді. Ең көп саны ислам және православты христиан. Сонымен бірге елде протестанттық, католик шіркеулері, буддистік, кришнаиттік, иудейлік және басқа да қауымдар өз қызметін еркін атқаруда.